Олар жолға жаңа шықты, бірақ әлемді бағындыруға дайын. Идеялары эксклюзив, жобалары технологияның биік шыңы. Энтузиазм мен шығармашылық жаңа толқын бизнесмендерінің басты қасиеті. Эфирде IT жасаушылар мен стартаптар туралы бағдарлама The World of Startups. Здравствуйте. Сәлеметсіздер ме? Менің есімім Серік Ақышев. Эфирде бизнес пен IT әлеміндегі жолбасшыларыңыз The World of Startups бағдарламасы. Бұл әлемде стартапшылардың арқасында бәрі шындыққа айналады. Бүгінгі сюжеттер сіздерге арналады. Репортажи специально для вас. Автоматтандыру және робот техникасы ассоциациясы. Жаңа бірлестік қандай міндеттерді орындайды? LC – компьютерлік технологиялардың отандық ақсақалының өмір жолы. Робот техника саласындағы әлемдік көшбасшылар Жапония, Қытай, АҚШ, Оңтүстік Корея мен Германия болып саналады. Осы елдердің әр қайсына сәйкес даму бағдарламалары қабылданған және бейіндік коммерциялық емес ұйымдармен серіктестік жолға қойылған. Қазақстанда жоғары технологиялар саласындағы жаңа бірлестік автоматтандыру және робот техникасы ассоциациясы пайда болғанына көп уақыт өткен жоқ. Сала көшбасшыларына бір табан жақындау үшін ол қандай міндеттерді орындау керек? Тренд айдарында толығырақ айтып береміз. Робот техникасы және автоматтандыру қазіргі заманғы ғылымның алдыңғы қатарлы салаларының бірі. Сондықтан осы салаларға жетекшілік ететін Қазақстандық ассоциация құрылуы тренд қана емес, әбден пісуі жеткен қажеттілік. Қазірдің өзінде өнеркәсіптің барлық дерлік салаларында жаңа технологиялар енгізіліп, олардағы адам еңбегінің үлесі барынша азайтылып жатыр. Осыған орай Қазақстандық автоматтандыру және робот техникасы ассоциациясының негізгі міндеттеріне автоматтандыруды дамытуға атсалысу және қазіргі заманғы технологияларды енгізу, халықаралық серіктестікті жолға қою, стандарттар мен нормативтік құқықтық базаны қалыптастыруға қатысу кіреді. Қазіргі таңда көріп отырған жаңа технологиялардың бәрі Қазақстанда алдағы 10-15 жылда жүзеге асырылады. Осы уақыт өткеннен кейін сіздер өзін-өзі басқаратын автокөлік мініп жүретіндеріңізге сенімдімін. Жаңа ассоциацияның ашылуына арналған баспасөз мәжілісіне оның негізін қалаушылар да, сала эксперттері де қатысты. Эксперттердің айтуынша, Қазақстан жаңа технологиялар саласында шетелдік компанияларға лайық бәсекелес болуға әбден қабілетті екен. Мысалы, 2014 жылы іске қосылған жаңа өзен қаласы маңындағы мұнай кен орнындағы скважиналарды басқаратын 300 интеллектуалды станциядан тұратын алғашқы бағдарламалық аппараттық кешен жұмысшылардың ауыр еңбегін жеңілдетуге, сондай-ақ электр энергиясы шығынын азайтуға арналған. Қазіргі таңда ассоциация бірнеше ірі қазақстандық жобаға жетекшілік етіп отыр. Олардың бастысы Smart Astana. Задача такая, чтобы людям стало жить комфортнее. Біздің міндетіміз адамдарға әлдеқандай мемлекеттік қызметтерді алу, экология, туризм саласында жайлы жағдайлар тудыру. Smart City концепциясы түгелдей ең алдымен адамдарға бағытталған. Алдағы уақытта ассоциация отандық өнертапқыштарды іздеп, оларды бизнес құрылымдарына, өнеркәсіптік кәсіпорындарға және ұлттық компанияларға кіріктіруге басым күш салуды жоспарлап отыр. Қазақстандық ақпараттық технологиялар нарығында елді компьютерлендірудің бастауында тұрған бірнеше ірі компания бар. Техниканы сатудан, жөндеуге және директорды қалпына келтіруге дейінгі қызметтердің толық көлемін көрсететін осындай фирмалардың бірі LC компаниясы. Ол компанияның қазіргі тыныс тіршілігі қандай екені және алдында қандай мақсат қойып отырған жөнде Success Story айдарындағы сюжетімізде айтамыз. Бұл IT компанияның мемлекеттік маңызы 15%-тен артық. Ал бір кездері өнеркәсіп өз қызметін 90-шы жылдардың басында қазақстандықтар аса зәру болған калькулятор сатудан бастаған еді. Мұндай тапқырлық өнеркәсіптік кооперативті республикадағы компьютер техникасын сататын және жөндейтін ең ірі ойыншылардың біріне айналдыруға мүмкіндік берді. В то время был очень большой дефицит. Ол кезде Қазақстанда құрал-жабдық аса қат еді. Сондықтан біз әкелетін тауарлар ұшақ әуежайға қонып үлгермей жатып сатылып кететін. Содан бері тауарлар қатары 10,000 аталымнан асып кетті. Интернет дүкен ашылды, қойма базасы құрылды. Ал компанияның өзі 3 девальвацияны бастан өткеріп 8 есеге өсті. Сөйте тұра бірде-бір қызметкер жұмыстан шығарылмады. Бүгінде мұнда 500 адам қызмет істейді, ал ай сайынғы еңбекақы қоры 100 миллион теңгеден асады.
Қазақстанның IT нарығы біртекті емес. Мен бұл индустрияны шартты түрде жекеменшік компаниялар жұмыс істейтін және Самұрық Қазына басшылық ететін секторларға бөлер едім. Бүгінде Қазақстанның ақпараттық технологиялар нарығы 2 миллиард доллардан астамға бағаланады. Соның 78.7%, яғни 1.8 миллиард долларға жуығы құрылғылар үлесіне келеді. Сөйте тұра, бейіл бүкіл дүние жүзі бойынша IT саласындағы сатылым деңгейі 5%-тен артық төмендейді деп күтіліп отыр. Соған байланысты көптеген кәсіпорындар экономикалық шығындарын азайту жолдарын іздестіріп келеді. Мысалы, бұл компания мобиль кеңсе енгізуді қолға алды. Бұл Microsoft компаниясы ұсынатын бағдарламалық кешен. Ол қызметкерлерге әлемнің кез келген нүктесінен, кез келген мобиль құрылғыдан жұмыс істеуге мүмкіндік береді. Тұтастай алғанда әлемдік тенденция қолданушылардың көбі дербес компьютерлерден бас тартып, ноутбук пен смартфондарға көше бастағанын көрсетеді. Осыған байланысты компьютерлік техника саудасы 2015 жылы әлемде және Қазақстанда бұған дейін болжам жасалғандай 3.3 емес, одан да көбірек 5%-ке төмендейді. Өткен апта жаңа технологиялар саласындағы жаңалықтарға толы болды. Жапонияда алғаш рет роботтардың үйлену тойы өтті. Онда бәрі адамдардікіндей болды. Неке қию рәсімі, той биі де тортта. Ал сол кезде әлемнің басқа түкпірінде нағыз ұшатын реактив арқа қоржын таныстырылды. Толығырақ келесі сюжетімізден біле аласыздар. Следующий репортаж. Жаңа Зеландиялық Martin Aircraft компаниясы 2016 жылы Personal Jet Pack аталатын нағыз реактив арқа қоржындарының сериялы өндірісін бастайтынын хабарлады. Құрылғы жеке көлік құралы ретінде де, өздігімен ұшатын аппарат ретінде де қолданылуы мүмкін. Jetpack 120 кг салмақты 1 шақырым биіктікке дейін көтеруге қабілетті. Максимум жылдамдығы сағатына 74 шақырым, ұшу уақыты жарты сағат, ал бензин шығыны 45 литр. Аппарат көмір пластиктен және алюминийден құрастырылған, ал апат бола қалған жағдайда баллистикалық парашют құтқарады. Jetpack-тың бағасы 150 мың ақш доллары. Әйткенмен Jetpack сериялы өндіріске тек пилоттарды үйрету бағдарламасы әзірленіп, оның қауіпсіздігіне қатысты рұқсаттардың барлығы алынғаннан кейін ғана түседі деп жоспарланып отыр. Жақында Lexus Hoverboard-ты таныстырды. Бұл атақты келешекке қайта оралу трилогиясындағы Марти Макфлайдың 21-ші ғасырға сапар шеккен ұшатын скейтбордының дәл өзі. Hoverboard асқын өткізгіштерді және тұрақты магниттерді пайдаланады. Олар үнемі сұйық азотпен салқындатылып отырады. Жүктеменің салмағы ауырлаған сайын құрылғыны соғұрлым суықта қуатты магниттермен жабдықтау керек болғандықтан, магнит левитацияға қол жеткізу оңай емес. Азот осы мәселені шешкен сияқты. Құрылғы бойынша жұмыстарға Германия мен Лондон мамандарынан құрылған команда 18 айдан астам уақыт жұмсаған. Hoverboard-тың өзін қазір кәсіби скейтбордшылар тесттен өткізіп жатыр. Ұшатын аппарат жөніндегі өзге деректер әзірше құпия. Жапонияда екі ғашық микропроцессор жүрек қосылды. Android бойжеткен Юкирини мен робот Фройстың некесі ресми түрде қиылды. Бойжеткенді күйеу жігіттің қолына роботтарды жасаушы Маява Денки табыстады. Неке қию рәсімінен кейін жас жұбайлар торт кесіп, механикалық оркестрдің музыкасына ілесіп би биледі. Айтқандай, тойдың асабасы Пеппер атты робот болды. Өйткені ол сөйлей алады және адамдардың эмоциясын түсініп, өзі де жеткізуге қабілетті. Юкиринисінде Android қыздарға келер болсақ, осындай роботтар 10-15 жылдан кейін ақ кең таралады деп күтілуде. Олар түрлі мақсаттарда қолданылуы мүмкін. Көрмелерде олар әуежайда әмбебап қызметші, қонақ үйлерде консьерж, басқа да осы тектес қызметтерді орындай алады деп ұсынылады. Бүгінге бар осы. Сіздермен бірге болған Серік Ақышев және The World of Startups бағдарламасы. Бір аптадан кейін Қазақ ТВ эфирінде жолыққанша.